Қазақтың бүгінгідей тәуелсіздікке қол жеткізіп, іргелі мемлекет болуының берік негізі батырлығы жаудасын алған Райымбекті ерлердің арқасында қаланды. Қазақ деген елдің мүлде жойылып кету қаупі төнген, қисапсыз шайқастарға тұспа-тұс өмір сүрген ұлы тұлғаның батырлығы да арғы бабасына тартты. Басып алам жеріңді, сындырам беліңді, шауып алам еліңді, жетім етіп балаңды, көрсетемін көріңді, қалың шерік артымда, жасағым бар сенімді деп, астамси өкіректеген қалмақтың құба батырына. Жер иесіз дедің бе? Мал иесіз дедің бе? Жан иесіз дедің бе? Тыныш жатқан елімнің тынышын бұзған кім едің? Қанған қалмақ жөніңді айт. Аттан түсіп басып, айбыңды төлеп, жөніңе қайт. Көнбейтін болсаң айтқанға, тұрсатын жеріңді айт. Қаһарма тиіссең, қанды басың бері тарт деп, ат ойлап барып сол қалмақтың басын алған әйгілі Хангелді батырдың немересі осы Райымбек болатын. Ел басына күн туып, қазақ деген ұлттың тарихта қалу қалмауы сын тезіне түсіп тұрған тұста, қарабет болып қашқаннан қайрат көрсетіп өлген артық ұстанымымен өмірін елі мен жерінің амандығы үшін құрбандыққа байлаған Райымбек секілді жау жүрек ұлдардың еңбегі мен есімі бүгінгі ұрпақ жадынан өшуге тиіс емес. Біз үшін Райымбек бабамыздың болмысы әлі буалдыр. Ел аузындағы әңгімеде Райымбек батыр төңірегінде тартыс көп. Туған жылымен әртүрлі ұрыстары тіпті туған жері жайлы айтылатын ұсынылатын деректерде бір-біріне сәйкес келмейтін тұстарда кездеседі. Мұндай таласты дүние тек Райымбек батырымыздың төңірегінде ғана емес, кез келген қазақ үшін қадірлі азаматтардың төңірегінде де туындап жатады. Райымбек батыр төңірегінде айтылатын аңыз көп. Оның батыр, ер жүректігінен бөлек әулие көріпкел, арқаладан болғаны жайлы да аз айтылмайды. Тіпті Райымбек көзге көрінбейді екен, өзі де аты да ұшып жүреді екен. Батыр әулие келе жатқанда қарасу қағайырлады екен секілді әдемі аңыздар желде еседі. Ұлтының тұтастығын сақтап, келешек ұрпағын біреуге күн, біреуге құл болудан аман алып қалған ерлер жайлы ақиқатқа бергісіз мұндай аңыздардың айтылуы заңды да. Жазушы Бексұлтан Нұржігеұлы бұны былайша тұжырымдайды. Қалмақ хандары қорында, секерде, ағанас пен арыста және олардың батырлары мен жауынгерлері де ешқайсысы бұрын соңды Райымбекті бетпе-бет көрмеген. Тек ол жайындағы бірінен бірі өткен үрейлі әңгімелерді ғана естіген. Шапқанда қазақтың бәрі Райымбек деп шабат, ал оның қайсысы Райымбек екен ешкім білмейді. Бүкіл қазақ түгелдей Райымбек болып кеткен сияқтанады. Ешкім білмеген, ешкім көрмеген қазақ батыры туралы сан түрлі әңгіме туып, соның бәрі Райымбектің өзінен бұрын қалмақ арасына тарап кетеді. Ал ондай әңгіме қайдан туады? Райымбек өте жүректі адам болған. Өйткені ол үнемі жаудың ортасына күні бұрын кіріп алып, солармен араласып жүріп соғысады. Қасына бір топ қалмақша білетін батырды іріктеп алады екенде, бәрін қалмақша киіндіріп, қалмақша қару-жараға асындырып, өзі де қалмақша киініп, жауының ортасына қалмақ боп кіріп кетеді екен. Ал негізгі қолын жақын маңайға жасырып қояды. Іштен өзі соғыс ашқан кезде олар да сырттан Райымбек деп лап қойды екен. Іші де сырты да бәрі Райымбек шілеп кеткен кезде қай жақтан сақтанарын да қазақтардың қай жақтан шыға келгенін де білмей қалмақтар қатты сасады екен. Сасқан қалмақ сөз жоқ бас сауғалап қашады. Осыдан барып ойбай Райымбек деген көзге көрінбейді екен. Оның қайдан шыға келген ешкім көрмейді де білмейді де аты да көрінбейді. Құша деген аяқ астынан шыға келеді екен дегенді бірінен бірі естіген қалмақтар Райымбек деген ұран естілгеннен ақ зәрелері ұша бастайтын болған. Тіпті олар Райымбек деп айғайлаған адам өлмей қалады екен дегенге сеніп қазақтар лап қойғанда өздері де Райымбек деп ұрандап қоя беретін болған. Ақырында Райымбек деп ұрандап жүргендердің қайсысы қазақ, қайсысы қалмақ екенін ажырата да алмайтын зәресеп халге жетеді. Бұл ертегі де аңызды емес, тарихи шындық. Жүректі жауынгерлердің батырлығы мен айласынан туындаған таңғажайып жақтай.
Райымбек әуле екен деп тараған сөздің төркіні осы жағдайды жөндеп түсіне алмауда жатыр. Алайда Райымбек атамыздың көріпкелдігі болашақты болжағыштығы болған. Ол ерекшелік атасынан дарған болар деп ойлаймын. Өйткені хан келді батырдың жауырынға қарап айналадағы жағдайды болжайтынын Қазбек бек жазған ғой. Аздаған болжағыштық қасиет ұрпағы Мұқағалидан да байқалатын. Райымбектің тағы бір жұртты өзіне тамындырған қасиеті әділдігінде, дүниеге қызықпайтын тазалығында болған. Сол кездің дәстүрі бойынша жауды жеңгеннен кейін одан түскен олжаны бөлісу керекті. Сондайда Райымбек батыр өзі ештеңе алмай, өзіне тиесі үлесті кембағалдарға түгелдей бөліп беріп отырған. Ол қалмақтармен тек соғысып қана қоймай, сан рет келісім жасап, қазақ мүддесін үнемі үстем етіп отырған. Көреген мәмілегер өз заманына сай саясаткер болғаны ерлігімен істерінен әрдайым көрініп тұрады. Райымбек жасағының жасаған ерлігі қазақ тарихындағы бірде-бір батырдың ерлігіне ұқсамайтыны тарихшылар тарапынан көп айтылады. Ол қазақтың Робин Гуды сияқты. Жасағын өзі құрады, өзі басқарады, туған жерін жаудан азат етеді. Оған хан да басқа да билік бермейді. Өзінің ерлігімен жау қолында қалған бауырларымды азат етем деген азаматтық намысымен ерлік жасайды дейді. Тағы бір дерегінде жазушы Бексұлтан Нұржекеұлы. Жүрегінде оты бар, ұлтын сүйетін ұрпақ үшін бабалар мұраты тәрбие бастауы. Ұлттық идеологияны іздеп аласұрып, біреудің қаңсығын таңсық қыла бастаған қоғам үшін аталар аманатын сезіну парыз. Ол үшін үлкен күштің қажеті де жоқ. Тек осындай аяулы ерлердің айтылу өмір тарихына үңілудің өзі-ақ жетіп жатыр.